Достар, сәлем! Тема урока «Қалаурай. Желательно наклонение». Прежде чем начать урок, хочу сказать всем большой рахмет за подписку, за лайки, за комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки. Если вам нравятся мои уроки, ставьте лайки. Ал енді бастайық. Желательное наклонение в казахском языке выражает желание, намерение говорящего и образуется путем прибавления к корню глагола суффиксов г, г, q, к. Достар, обратите внимание на эту таблицу. К корню глагола добавляются суффиксы г, г или же q, к, соблюдая закон сингармонизма. Если слово твердое, то добавляется или же г, или же к. Если мягкое, то г или к. А также мы всегда смотрим на последний звук слова. Если оно заканчивается на глухой согласный звук, тогда добавляем к или же к. После к ним, к этим суффиксам присоединяются притяжательные окончания казахского языка. Например, в первом лице, в единственном числе менің будет окончание м. Во множественном числе біздің окончание добавляется мыз, міз. Во втором лице, в единственном числе простой форме сенің окончание ың. Во множественном числе сендердің, ларың, лерің будет. В уважительной форме сіздің, ыңыз, іңіз. В множественной форме сіздердің, ларыңыз, леріңіз присоединяется. В третьем лице, в единственном числе оның окончание с, с. Во множественном числе олардың, лары, лері добавляется. Потом идет слово кель. Слово кель употребляется в третьем лице во всех трех временах. Келді, келіп тұр, келеді. Теперь примеры. Например, менің театрға барғым келеді. К корню глагола бару добавляется суффикс г. У выпадает, добавляем г. Потом окончание первого лица притяжательной формы, так как мы говорим от первого лица. Менің театрға барғым келеді. Мне хочется пойти в театр, или я хочу пойти в театр переводится, да, на русский язык. Здесь значение будущего переходного времени, а также еще одно значение, как в общем, да, мне хочется пойти в театр. Менің театрға барғым келіп тұр. Переводится «мне хочется пойти в театр». Имеется в виду сейчас, настоящее время. Или «я хочу пойти в театр». Смотрим, да? Нам время указывает глагол келеді, келіп тұр, да? Третий пример. Менің театрға барғым келді. Мне хотелось пойти в театр. Здесь уже в прошедшем времени. Значит, нам время указывает глагол кель. Примеры будущего переходного времени. Менің шай ішкім келеді. Я хочу пить чай. Сенің шай ішкің келеді. Ты хочешь пить чай. Сіздің шай ішкіңіз келмейді. Вы не хотите пить чай. Оның шай ішкісі келмейді. Он не хочет пить чай. Что мы здесь видим? К корню глагола добавляются суффиксы желательного наклонения, потом идут притяжательные окончания. От какого лица мы хотим сказать? Эти же окончания притяжательной формы мы добавляем. Потом идет слово келю. В этом случае в утвердительной форме будет келеді, в отрицательной форме будет кельмейді. Значит, слово кель нам показывает, какое это время, а также показывает это отрицательное предложение или же это утвердительное предложение. Оно стоит всегда только в третьем лице. Примеры будущего переходного времени во множественном числе. Біздің жұмыс істегіміз келеді. Мы хотим работать.
Сендердің жұмыс істегілерің келеді. Вы хотите работать. Сіздердің жұмыс істегілеріңіз келмейді. Вы не хотите работать. В уважительной форме. Олардың жұмыс істегілері келмейді. Они не хотят работать. Здесь мы видим, что множественная форма нам передается с помощью, отражается с помощью притяжательных окончаний. Значит, притяжательное окончание мы используем во множественном числе. А слово келеді, келмейді не меняется. Теперь в настоящем времени в утвердительной форме будет келіп тұр, в отрицательной форме будет келмей тұр. Например, менің балмұздақ жегім келіп тұр. Я хочу мороженое. Сенің не айтқың келіп тұр? Что ты хочешь сказать? Во множественном числе уважительной форме сіздердің ұйықтағыларыңыз келмей тұр ма? Сіздердің ұйықтағыларыңыз келмей тұр ма? Вы не хотите спать? Олардың барғылары келмей тұр. Олардың барғылары келмей тұр. Они не хотят ехать. Теперь примеры в прошедшем времени. В утвердительной форме будет келді, в отрицательной форме будет келмеді. Например, сіздің не сатып алғыңыз келді? Сіздің не сатып алғыңыз келді? Что вам хотелось купить? Оның сөйлескісі келмеді. Оның сөйлескісі келмеді. Ему не хотелось разговаривать. Біздің үйде демалғымыз келді. Біздің үйде демалғымыз келді. Нам хотелось отдыхать дома. Сендердің қатысқыларың келмеді ме? Сендердің қатысқыларың келмеді ме? Вам не хотелось участвовать? Вопросительная форма с вопросительными местоимениями. Будущее переходное время – это именно переходное время, да, обратите на это внимание. Сіздің қайда барыңыз келеді? Куда вам хочется пойти? Настоящее время – сіздің қайда барғыңыз келіп тұр? Куда вам хочется пойти? В настоящий момент имеется в виду. Прошедшее время – сіздің қайда барғыңыз келді? Куда вам хотелось пойти? Вопросительная форма с вопросительными частицами. Будущее переходное время. Сіздің киноға барғыңыз келе ме? Вам хочется пойти в кино? Здесь обратите внимание, окончание «д» выпадает и будет келеме в вопросительной форме, да, частицами маме. Настоящее время. Сіздің киноға барғыңыз келіп тұр ма? Сіздің киноға барғыңыз келіп тұр ма? Вам хочется пойти в кино? Здесь именно настоящее время, да, данный момент. Прошедшее время. Сіздің кеше киноға барғыңыз келді ме? Вам вчера хотелось пойти в кино? Достар, теперь задание для вас. Примеры в будущем переходном времени. Вместо точек нужно поставить нужные суффиксы желательного наклонения и притяжательное окончание в нужном лице, да? Можете видео остановить, подумать или записать в тетради, потом себя проверить. Например, вы хотите выучить казахский язык? Будет сіз, окончание дың здесь опускается. Сіз қазақ тілін үйрен келе ме? Да, я хочу выучить казахский язык. Я, менің қазақ тілін үйрен келеді. Вы хотите хорошо знать казахский язык? В уважительной форме во множественном числе. Сіздердің қазақ тілін жақсы біл келе ме? Да, мы хотим свободно говорить на казахском языке. Я, біз, здесь тоже окончание дың опускается. У нас есть исключение, да, тоже в казахском языке. Иногда мы его опускаем. Біз қазақ тілінде еркін сөйле
келеді. Вы хотите выучить казахский язык? Сіз қазақ тілін үйренгіңіз келе ме? Сіз қазақ тілін үйренгіңіз келе ме? Да, я хочу выучить казахский язык. Я, менің қазақ тілін үйренгім келеді. Я, менің қазақ тілін үйренгім келеді. Вы хотите хорошо знать казахский язык? Сіздердің қазақ тілін жақсы білгілеріңіз келе ме? Сіздердің қазақ тілін жақсы білгілеріңіз келе ме? Да, мы хотим свободно говорить на казахском языке. Я, біз қазақ тілінде еркін сөйлегіміз келеді. Я, біз қазақ тілінде еркін сөйлегіміз келеді. Теперь в настоящем времени. Ты хочешь мне помочь? Сенің маған көмектес келіп тұр ма? Да, я хочу тебе помочь. Я, менің саған көмектес келіп тұр. Дети, что вы хотите есть? Балалар, сендердің не же келіп тұр? Здесь обратите внимание, сендердің. Второе лицо, множественная форма. Простая форма. Мы хотим есть бауырсаки. Біздің бауырсақ же келіп тұр. Ты хочешь мне помочь? Сенің маған көмектескің келіп тұр ма? Сенің маған көмектескің келіп тұр ма? Да, я хочу тебе помочь. Я, менің саған көмектескім келіп тұр. Я, менің саған көмектескім келіп тұр. Дети, что вы хотите есть? Балалар, сендердің не жегілерің келіп тұр? Балалар, сендердің не жегілерің келіп тұр? Мы хотим есть бауырсаки. Біздің бауырсақ жегіміз келіп тұр. Біздің бауырсақ жегіміз келіп тұр. Теперь в прошедшем времени. Он в детстве кем хотел быть? Ол бала кезінде кім бол келді? Здесь обратите внимание, местоимение ол будет не оның, да? Мы окончание «ның» опускаем, но к корню глагола мы добавляем окончание третьего лица притяжательной формы, да? Он в детстве хотел быть летчиком. Ол бала кезінде ұшқыш бол келді. Что они хотели спросить? Олардың не сұра келді? Они хотели спросить улицу. Олар көшені сұра келді. Олар, здесь тоже окончание «дың» опускается и будет не олардың, а олар. Он в детстве кем хотел быть? Ол бала кезінде кім болғысы келді? Ол бала кезінде кім болғысы келді? Он в детстве хотел быть летчиком. Ол бала кезінде ұшқыш болғысы келді. Ол бала кезінде ұшқыш болғысы келді. Что они хотели спросить? Олардың не сұрағылары келді? Олардың не сұрағылары келді? Они хотели спросить улицу. Олар көшені сұрағылары келді. Олар көшені сұрағылары келді. Достар, в казахском языке выражение «я хочу» передается не только желательным наклонением, а также есть слово «қалаймын», а также есть такие конструкции, как «жазайын деп едім», «айтайын деп едім». Это как «хотела бы», да, переводится. Я про это сделаю для вас отдельный урок. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.